Біз кече атқан афтанын эсас Вемуим вақайларынын талиматыны беріп, мескюр адеселеріні текрар изатлаймыз, тасилятлыжа білдіреміз. Сіз нетыжи информацион талил программасыны сейретесіңіз. Селям алейкум. Ярымадамызда милли идаре органлары, ерли межислерге сайлавлары девам эте. Бүгін Кезлевде ве Бақшысарай районда айны сайлавлар кечежек, ярын эсе декабрь 20 күні Курман районда олып кечежектер. Курман районның бұл конлар қасабасында сәләвлар мели мектебінде тешкіл олына жақтыр. Сәләв комиссияның азалары Қырым татар мектебінің ожаларыдыр. Бұйық онлардаки сайлав комиссиясының 5 азасындан 4-ті Қырым татар милли мектебінің ожасыдыр. Олар қасабада яшаған 1400 Қырым татар сайлавчысы үшін сечім тәдбіріні азырламақталар. Ожалар актив иштарақ етелер, тешкілі комиссияда ожаларымыз шалыша, аналарымыздан бақ, қартана қарбабаларымыздан бақ, яшларымыздан бақ, ақиқандарында епсі ожалар желіп етелер біздің Қырым татар милетіні бұл демек сайлауларды иштарақ етмеге. Не үшін? Чүнкі бұл ақиқаттан да біздің сайлаулар ве біздің кележегіміз, чүнкі бұл ерлі межесе чалышқан инсанлар, біздің милетіміз үшін чалышалар ве біздің милетіміздің кележегіні тербиялайлар. Ал азырдаки мәжілісінің эркянында чалышқан азаларының білдіргеніне көре, қасабада милли органымыз яңы инсанларынен тешкіл олынмасы керек. Сайлаулар енді қызмет олса, барық, ну, менім, Режим бар еді, яны-яны адамлар мәжілісе нетсінлер, сайласынлар, да о адамларда ішлесін. Бекім біздер о қадар еш бежермедік, вақыт өлен еді, но мына яны нелер сайланған соң, ана олар ішлесін. Бұйы конларының фаал сәкінлерінден олған Нияра Пулатова, бұл сайлауларда актив іштірақ етмек керек деп, мемнун ве мемнун олмаған ватандашларымызға мытлақ бұт әдбірлерді қатнашмақ кереклігіні білдірмекте. Меджіз бізде бір баш, о, обязательно илі олмақ керек, меджіз, қаққа топлашмақ керек. Ишлер көріне, не чүн көрінмей? О, ишлер көрінмесе бізде мұнда келемаз едік. Бір сайлауын қалдырмайын барам. Барам сайлауларға. Мен көрем телевизорде, конечно, қалқымыз тікленір. Егер яшылар болей кетсе, чоқ яшылар, вот тіркішілік, мен дажы, мен пек ағлама авес апайым. Көрем дедейім, бұ балар мұнда келіп, ана ватанға, ана ватан дейлер. Мұна обязательно әпс көтерледік. Бұйық онларының алазырдаки меджіліс рейсі Нуридин Сейтаблаев декабрь 12 күні әсабатыны беріп, ось намзетіні рейс вазифесіне текрар костермеге істемегеніні білдірді. Нуридин Сейтаблаев декабрь 20 күні сайлауларға келген ватандашларымыз бірқач намзеттен ось бегенгеніні сече білі. НСА-сы келмек боржылыдыр, деп қайдетті. Біздерінде бұрелерді яңғышлықларымыз оғандыр. Чүнкі мен анау салонда топлашу кешіргенде өзіміздің яп кешкеншілерін халыққа айтып көстердім. Сон суал берді, бар қардашылар, оғадар кірлешілер іштеміз. Мұтлақ бұр ерде бір шей апқан осам, айтын бұзым бетімізге. Доғыры бір яңғыштықлар олған инсанлар доғандыр ама, бұзым бұтны арекетіміз, далап етмеміз халқымыз үшін. Қырым татарларының земаневи милли арекеті активлігі өткерілі ятқан сайлаулардан көрінмесі ләзім. Бұйық онлар қасаба әйелісінің 30%-ны тәшкілеткен қырым татарлары бұй ерде милли қайнақны пейдай тірмек фұрсатларынен құланырлар ма ажеба? Шевкет Ганеев, Сетмемет Кукчиев, Сиария Ибрагимова, Нетиджи үшін. Белі олғаны кебі 5-ші құрылтайының 1-ші сессиясында халқымызның сұргүнлігіні ве ақыбетлерін огренген мақсус комиссиясы мейданға кетірілді. Мескюр комиссия сентябрь 1-ден ұнутмадылы ұмым халқ акциясыны башлап геноцид меселесін огренген мәліматларыны топламақта. Акцияның мақсады кеңір сүретті бұ фажияның шатлықларыны топламақ. Оларыны теркіп әтмек ве Украина қанунжылығына бінайын бүтін процедуралардан кечірмек ве елердеки мақкеме бақылмасына азырламақтыр. Унутма акциясының алазырда кечалышмаларыны айдынлатмақ мақсады ілі біз комиссияның азасы Бекир Мамутовны дәвет әттік. Қош келдіңіз, Бекер аға. Не еседі бүгінгі күнде ұнытма акциясы не дәрежеде өз ішіні алып бара, бөле суалымыз бар. Ве белі олғаны кебі комиссия ем құрылта делегатлары, ем милли әрекетшілерімізге мұраджатта бұлынды. Асыл да семедешілеріміз бұл акцияда насыл қатмашылықта? Біріншіден қайдетме керекке бұл акция
сфордан башламады, оны темелі кенеш, ишаншлы, көлемлі. Ве белі олған кебі бұл акция, мұна сіз айттың ішінде 1 сентябрден башлады, лякін бұннан әвел бая бір шатылықлар топланған еді. Ве бұда комиссияның ішіне кірген бір қысымы олған еді. Біз білебек яқшы білеміз, онан әвелде, мұна сіздің архивіңізде де, біздің газетіміздің, Қырым газетін ве башқа милли нешірлеріміздің архивлерінен де, архивлерінде юзлерінен, бекін бинглерінен оле шатылықлар бар. Шынды меселе, әбет, оны бірле бір, мұна қардашымыз айтқан кебі, бір қануни елға қоймақ ве бір тертіпке кетірмек. Бұ қаберіңіз бардыр, башлаған еді, бұңа, яғни, сілтемде берді, 3 июльде Украина президенті Ющенко мұнда кеген сон, айтқан еді, бұ 44 сенесі 18 майыста ве онан соңра да қалғымызған избетін ябылған джинайетіні, геноцид танылмақ үстінде ішілер башламақ керек. Оның ашылған архивлер. Әбет, әбет. Үншін, мұна, мен айтма істейім ке, бақыңыз, бұл бірінші қысымы бұл ішілерін албарылғанда 600-ден зияде шатылық түшті. Ондан сон, мұна, 1 сентябрден бері 140 әнде бұл қануни ве бұтын бұл 57 суалге жеваб берілген шекілді ве бұл мәжіз тарафындан әнде әділеви шекіл беріліп азыр олмаға мұна бұл ғадар шатылықлар бар. Онан да ғайры комиссиямызын азасы Гүлнара Бекирова өзін бұл айтайық анкетасы өзін бұл методикасы бойынша 60 шатлық топлады. Оның үшін материаллар жоқ, ве Аллаға шүкір, ватандашларымыз бұңа пек фаал сесленіп келмектелер. Бекер аға, бүтін топланған мәліматлар насыл тәртіп әтелейдек, ве геноцид меселенің мәхкемеге азыр олды деп, не қадар мәлімат топламақ керек, ве қайсы мәхкемелерде бұл фаджа геноцид оларақ таныладжақтыр? Әбет, бұның қанун бойынша кесен-кес, мисал үшін 60 саат шатылықым, яды 6000 шатылықым, оле кімсе бізге сыңыр қоймай. Біріншіден мен айтма істейм, мұна бұл акцияның мүдеті сыңырсыз, бұл әдейік шатлар бар ма, демек материалларын топламақ керек. Екінші тараптан, оның бұл акцияның бұл әділеви шекілін алған сон, чоқ меселелер пейда олды. Әбетте, меселелер біздің әділеджілеріміздің, ихтиятчыларымыздың, демограф, социолог ве башқа мұтихасларын фаал іштірағын талап етмекте. Бұл, демек, әгерде бұтын топланған весіқалар, әнде 1-ші 30 весіқа Мұстафа ғаны бөле изаатларының бәрабер әзбуын башлығында yönетілді. Бөле топлам-топлам шатылықлар бөле, не дейім, үмімелештірілген сон, оларын әбетті бөле анда yollamақ девам етіцек. Ама біз көз оғымызды тұтмақ керекіміз. Бұны әке аспекті бар, әділеви ве сияси. Мен бәлесем, егерде әділеви оның тарафы да соңынажы огренілмеген олса, ве оны қайсы мәхкемесіз айтқаныңыз кебе, насыл севеде, кім іштірақынен, нағдаранда шатылықлар керек олажақ бұ да меселе ашық олса, сияси тарафы бізге низбетен айдынжа. Біз білеміз, о декларация шекілде олажақ ма, яда да башқа бір весіқа қабыл олынажақ ма, лякін оны ең әвелі, әбетте Украина юқары шорасы онан башламақ керек, о танымақ керек, сияси жеттен 44 сенесі 18 майыста ве ондан сонда қалқымызға япылған джинайетлер геноцид деп танымақ керекле. Бұл огренген меселенің мүддеті де белгісіздір ғалба. Әбет, мен фікірім бөле, егер де біз мұна мен үшінді айттым, 30 топланған шатылықлар кетті, ве да, білмейін, бірқач 100 оле шатылықлар әзбуға баш прокуратураның қолына түшсе, әнде олар да сесленмек керек олажақлар, ве бұл ішілерінің да кележектеке басамағы айдын олажақ, ве оларын үстінде әбетте чалышылажақ. Сағы оныз Бекер аға, бізім студиямызның мұсафыры геноцид меселесіні огренген мақсус комиссиясының азасы Бекер Мамутов әді. Дигер Мальмар.